Привет! Сегодня у нас в университете Туран награждают самых лучших студентов и активистов за прошедший год. Жыл студенті дегеніміз білім алып қана қоймай, сонымен қатар университетіміздің қоғамдық өміріне белсене атсалысқан адам. Және бұл студентті біз бүгін анықтадық. Іс-шараға Туран университетінің ректор Рахман Алшанұлының өзі келіп, студенттерге жылы лебізін білдіріп, жеке-жеке марапаттады және сыйлық табыстады. Артынан студенттерге арнайы тапсырыспен жасалған тәтті бәліш тарту етілді. Активистом, да? Да. Ой, как повезло. Хочу вам сказать огромное спасибо, что вы выбрали наш университет, активно принимаете участие. Для нас это большая честь. И мы гордимся тем, что наши студенты, наши выпускники – лицо нашего университета. Университет қабырғасында жүріп, өзің сүйетін, өзің жақсы көретін, өзіңе ләззат сыйлайтын іспен айналсаң, жыл белсендісі атану еш қиындық сыйламайды деп ойлаймын. Ең бастысы өзің сүйетін бағыттағы ұйым мүшесі болу және өзіңе ләззат сыйлайтын дүниелермен және өзіңді көрсете алатын бағытта сынай білу. Бірінші курс студенттеріне айтарым, ешқашан талмасын, еңбек етсін, әрдайым биіктен көрінуге ұмтылсын, алға қарай ұмтыла берсін. Соның арқасында ғана жақсы нәтижеге жетуге болады. Ну, я скажу, что этот конкурс – это один из определенных путей в моей жизни, но на этом я не останавливаюсь. Я горжусь, что учусь в этом университете и получила эту номинацию. Я не могу передать эти эмоции, потому что я очень рада, потому что университет Туран дал такие возможности. Сперва я получила грант, а уже являюсь активистом года. Әдеттегіде осы жылдың үздіктері жыл белсенділеріне арналған университет ректоры Рахман Алшанов пен дәстүрлі кешкі ас Алматының беделді Қазақстан қонақ үйінің Флайбар мейрамханасында аталып өтті. Кешкі кездесу дәмді аспен ғана шектелмей, жылы сұхбаттармен өз жалғасын тапты. Рахман Алшанұлы студенттерге университет туралы және оның алдағы болашағына шолу жасап, өмірлік тәжірибесімен бөлісті. Сонымен қатар 20 қазан күні Туран университетінің банкет залында ректордың қатысуымен жылдың үздік топ байқауының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі болып өтті. Үздік топ жеңімпаздарына арнап бизнес таңғасын ұйымдастырды. Бұл номинацияда жеңіске жеткен топтар журналистика мамандығының 3-ші курс студенттері, 3-ші курс операторлық өнер тобы және 4-ші курс радиотехника, электроника және телекоммуникациялар тобы. Бәсекеге қатысып, жақсы жеңімпаз болғандар өте орынды, құттықтаймын сендерді. Енді қазір қиындықтар аз емес қой. Қарасаңыздар, негізгі адамзат өмір бойы қиындықпен келе жатыр. Мен қарасам, біздің Қазақстандағы, Қазақстан жеріндегі белгілі 1400-ші ұрпақ екенбіз қазір. Сонда әр ұрпақ қиындыққа ұшырады. Әр ұрпақ керемет бәсекеден өтті. Адам қалай өмір сүргенін түсінбейсіз. Содан шықты ғой. Біздеріміз, сол жеңген ұрпақтардың өкілдеріміз. Сондықтан қазір қиындықтар, оларды бола береді өмірде. Бүгін карантин, алдында басқа болды дегенде, алапат соғыстар болды, обалар деген үлкен қаттаулар болды, соған шыққан. Соған адам бірлік бар да тірлік бар дейді. Ата-бабамыз бекер айтпаған. Сондықтан бірліктің арқасында бүгін топ болып, осыған жеңіске жеттіңдер. Болашақта осылай болыңдар. Итак, подведем итоги, Жомарт. Сегодня наших лучших студентов и активистов года поздравили не только красивыми речами, но и наградили вкусным тортиком. Және менің бір таңғалғаным мәншік, біздің университетімізде белсенді студенттер өте көп, және бұл өте қуантарлық жайт. Да, нужно очень сильно любить наш университет и вести активный образ жизни в нашем Туране. Пойдем кушать.